Петропавлда Петр Чайковскийдің 125 жылдығына орайластырылған концерт өтті. Оған шахарымыздың жестан даяншылер мен музыканттары қатысып, ұлы композитордың атақты туындыларын орындап шықты. Концерттік бағдарламаны кез келген қала тұрғыны тамашалай алды. Бұл концертті кеш танымал орыс композиторы, педагог және музыкант Петр Чайковскийдің шығармашылығына арналған. Бұл дарынның өнерін жоғары бағалайтын жандар оның 125 жылдық мерейтойын атап өтуде. Петр Чайковскийдің шығармашылығы бай және жан жақты. Мәселен, ол 10 опера, 7 симфония, 104 романс пен 3 балет жазып қалдырған. Чайковскийдің музыка мәдениетін дамытуға қосқан үлесі зор. Сондықтан жұртшылық оны ең ұлы композиторлардың бірі деп таниды. 6 ноября вся культурная общественность мира. Қарашаның алтысында барша әлем Петр Чайковскийдің 125 жылдығын атап өтті. Бүгін біздің қаламызда да мерейтойға орай концертті кеш ұйымдастырылып отыр. Оған облыстық филармонияның солистері мен өнер колледжінің ұстаздары және студенттер үлестерін қосуда. Скрипка, фортепиано, виолончель. Бұл музыкалық аспаптардан әуелеген таныс шығармалар кештің көркін келтірді. Жиылған жұрт әуезді ән мен әдемі музыканың атмосферасына тәнті болды. Петр Ильич Чайковскийге арналған шығармашылық кеш теріскейліктердің көңілінен шықты. Қаламыздың шығармашылық ұжымдарының жұмысын ерекше атап өткім келеді, себебі олар бүгін Петр Чайковскийдің бірегей туындыларын орындады. Тамаша кеш ұйымдастырылыпты, өнерпаздар құлақтың құрышын қандырды. Осындай жиында жиі болса екен деймін. Достық үйінде өткен мерейтойлық концертте классикалық музыканы сағынған аға буын өкілдерінің қатары басым болды. Дана Сәлімқызы, Даниил Тарасов, муниципалдық телеарна.